Сәлем достар, бүгін Дағыстан елінің асханасына саяхат жасап, ірімшік қосылған чуду дайындайтын боламыз. Алдымен 600 грамм ұнға 1 шай қасық тұз және де 300 мл жылы су құйып, өте жұмсақ қамыр илейміз. Дайын болған қамырдың бетін жауып, 10 минутқа қоямыз. Көк пиязды алдын ала жуып, кептіріп, өте ұсақтап тураймыз. Барлық пиязды турап болған соң, ірімшіктің үстіне қосамыз. Енді үстіне 2 жұмыртқа, менде сібір жұмыртқалары, дәміне қарай тұз, шырынды болуы үшін 1 ас қасық қаймақ кез келген немесе 10% қоюланған сүтті қосып, жақсылап араластырамыз. Егер де жұмыртқаларыңыз үлкен болса, онда 1 жұмыртқаны қоссаңыз да болады. Қамырымыз өте жұмсақ болады. Сол себепті шамамен 50-70 граммдай тағы да ұн қажет болады. Қамырдың аз ғана бөлігін кесіп алып, оқтаудың көмегімен қалыңдығы 1-2 см болатындай етіп, орташа бөліктерге асамыз. Қамырдың бір бөлігіне 2 ас қасық ірімшік салмасын салып, екінші бөлігімен жабамыз. Қамырдың шеткі бөліктерін саусақтарымызбен қысып, артық қамырды кесіп тастаймыз. Дәл осы принциппен қалған чудуларды дайындап шығамыз. Менде осы құраммен 12 чуду шықты. Барлығын дайындап болған соң, қызып тұрған табаға 20 грамм сары майды ерітіп, үстіне чудуды салып, екі жағынан қызартып қуырып аламыз.
Отты орташа жылдамдыққа қойып, екі жағынан шамамен 5-7 минуттай қуырамыз. Дайын болған чудуларымыздың бетіне екі жағынан сарымай жағамыз. Немесе видеодағыдай көп уақыт алмас үшін екінші жағына аударған кезде бірден сарымайды жақсаңыз болады. Осымен біздің тағамымыз дайын. Дайындалу барысында көк пияздың сөлі бөлініп, тағам өте шырынды әрі тойымды болып піседі. Ыстық күйінде өте дәмді болады. Үйіңізде міндетті түрде жасап көріп, комментарийға бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Асылжан, астарыңыз дәмді болсын.